Бул Айыртау ауданындагы Алинагор орман чарбашылыгы 47-нчи жылы курулган уюм аумагына казыркы таңда Айыртау, Тайынша, Агжар жана Валиханов аудандарында орналашкан ормандар кирет. Бүгүнкү күнү ээликтеги жердин жалпы көлөмү 37147 гектарды курап отур. Алгашкы жылдары чарбашылыкта иске ат менен өгүз жегилген экен. Ал алгашкы техника мында 56-нчы жылы гана пайда болгон. Казыркы таңда автопаркте 20га тарта көлүк бар. Жумушчулар саны болсо 55-ти курайт. Быйыл мамандар ауыстырып айтууга болатындай аукумдуу чарба аткарыпты. В 2022 году стоял план посадки лесных культур. Быйылгы жылы 98 гектар жерге агач отургузуу жоспарланган эди. Бул шарба толугу менен орундалды. Барлыгы 563 миңден астам кайын агачы отургузулду. Олардын жерге канчалыкты сиңгени көктөмдө белгили болот. Кызыкты деректен бөлсөйк. Игилген көшөттөр осындай бийиктикке дейин жетүү үчүн шамамен 20-30 жыл убакыт керек. Шаруачылык келеси жылга да укумдуу жоспар куруп отур. 2023-тө мамандар 400 гектар жерге 2 259 000 көшөт отургузбак ниетте. Казыркы таңда сол эгилетин кичинтай дарактар мекеме питомнигинде өсүрүлүп жатыр. Мында кайын жана карагай отургузулган. Постоянный лесной питомник площадью 17,3 гектара. Питомниктің аумағы 17,3 гектарды құрайды. Қайың мен емен тұқымы күзде егіледі. Содан кейін көктемде суарылады. Кішкентай ағаштар 2 жылдан кейін ғана қазылып алынып, алқаптарға отырғызылады. Шаруашылықтың екінші жұмыс бағыты ормандағы қауіпсіздікті қадағалау. Осы ретте қырағы қызметкерлер кезекшіліктерінің бірін Жамантаудың шыңында атқарады. Қазір мен Жамантау тауының еңбегіне көтеріліп келемін. Мұндағы бейіктік теңіз деңгейінен 365 метр. Бұл жерден 35-40 шақырымдағы елді мекендер, ауылдар анық көрінеді. Мамандар да осы жерден ормандағы өрттерді анықтайды, айналадағы қауіпсіздікті күзетеді. Кенжебай Жүсіпбеков тау басында таңның атысынан кештің батысына дейін кезекшілік атқарады. Осылай аптасына 2-3 рет көтеріледі. Көрмеген жердің ойшоңқыры көп демекші, біз Жамантау биігін 30 минутта бағындырдық. Ал 8 жыл ішінде әр тау тасын 5 саусағындай біліп алған Кенжебай Жүсіпбеков ұшар басына 10-15 минутта оңай мінеді екен. Осы жұмысы маған ұнайды. Таза ауа, денсаулыққа полезно. Біз бақылайтынбыз, мынау өртті қараймыз. Если түтін көрсек, рациямен шығамыз, айтамыз, лесниктер барып тексереді, сын артынан барып, пожаркалар барып, сөндіреді. Бүгін тыйыш, ешқандай өрт не болған жоқ, жақсы өтті жыл. Елік, түлкі, қоян, бүркіттер де жүретінді, бүгін бүркіттер болған. Облыста Орлиногор орман шаруашылығымен қоса алғанда осындай 12 мекеме бар. Оның бәрі табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасына қарайды. Айта кетейік, аталған ведомствоға биыл 75 жыл толып отыр. Алдияр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, МТРК.